Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Дәл қазір біздің студиямызға қадірлі мейманымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. 12 жасында редактор атанған қазақ қызы тележүргізуші Айнара Дінислам. Біздің студиямызға қонақта. Әріптесіміз студиямызға келіп қапты. Айнара, қайырлы таң. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Айнара, сұхбатты бастамас бұрын өзіңмен жақынырақ танысып алайық. Қай жердің тумасың, қай жерде білім алып жатырсың? Осы жайлы айтып берсең. Менің аты жөнім Айнара Дінислам. 2003 жылы қарашаның 10-шы жұлдызында Алматы қаласында дүниеге келгенмін. Отбасында Асқар Таудай әкем, аяулы да ардақты анам, және де арқа сүйер ағам бар. Қазіргі таңда номер 78-ші лицейде білім алып жатырмын. Және де Фариза Оңғарсынованың 60-қа жуық өлеңін жатқа білемін. Керемет. Телевизия саласына қалай келдің сонда? Журналистикаға деген, яғни өлең оқуға деген қызығушылығым Фариза апайымыздың өлең оқуынан бастау алды. Жалпы, Айнара, сен жас болсаң да өзіңді біз Балапан телеарнасынан, сонымен қатар Әдемай бағдарламасынан жүргізуші тележүргізуші ретінде таныдық. Жалпы, қазіргі таңда Айнара Кезет балалар мен жасөспірімдерге арналған республикалық басылымда редактор болып жұмыс жасайсың, иә? Көрсетіп қояйық. Жалпы осы жас болсаң да осындай игі жұмысты жасап жатырсың. Бұл қашаннан бері басталды, осы жайында айтып отырсаң? Рахмет. Шынымен де сөзіңіздің жаны бар. Әлі 12 жасында ешкім мен секілді редактор атанған жоқ. Мүмкін маған әлі ерте шығар. Десе де қарап отырсаңыздар, кез келген өнер адамы 5 жасынан бастап сахнаға шығып, ән айтып дайындалады. Сол секілді менің де журналистикаға деген қызығушылығымды байқаған ата-анам маған осы Айнара Кезет балалар мен жасөспірімдерге арналған басылымды ашып берді. Бұл журналистикаға деген үлкен дайындық. Журналист болу үшін ең алдымен жазу стилің жақсы болу керек. Сондықтан да мен қазір балаларға арналған басылымда мақаланы өзім жазамын, сұхбатты өзім аламын деген секілді. Әлі мектеп оқушысы болғандықтан журналдың ішіндегі материалдарға назар аударамын. Айнара, өзің жақсы білесің, негізі журнал деген ол жай ғана бір көрсетіп қоятын зат емес. Оны көптеген жас өспірімдер, жас балақайлар алып оқиды. Сенің жазу стиліңе, өнеріңе қарап үлгі алады. Сол себепті енді елдің алдында жүргеннен кейін үлкен жауап сенің бойыңда жатыр, солай емес пе? Қорқыныш жоқ па? Ерсі сынға шырайымын, үлкен кісілер ұрсат деген секілді қате жіберіп қойсаң. Журналды ашу, оны жүргізу оңай зат емес. Мен өзім қорқпаймын, өзім журналистикаға өте жақынмын. Жалпы Айнара деген журналға қарап отырсақ, өнерлі адамдар, жалпы әншілер, елімізге танымал өнерлер жалпы сұхбат берген көрініп тұр. Енді бұл журналдың ішінде қандай мәселелер жазылады, жалпы әншілердің, өнерлі адамдардың бала кездері жазылама, осы жағынан көрермендерге толығырақ айтып берсең. Журналдың өзге журналдардан басты ерекшелігі қазақ өнерінің қаймақтарының менімен бірге мұхабада шығуы. Яғни журналымыздың әрбір санында қазақ өнерінің майталмандарының бірінен сұхбат аламын. Сұхбат әрине балалық шаққа байланысты. Себебі журнал балаларға арналған. Кез келген өнер адамның балалық шағы, өнер жолында жеткен жетістіктері туралы балаларға қызықты емес пе? Сондықтан да әрбір санында балаларды қызықтыратын өнер адамдарынан сұхбат аламын. Және де менің журналымда ертегілер әлемі, әлемнің жеті кереметі, балалар шығармашылығы, суретшілерге арналған беттер, және де сканворд бар. Өзің жақсы білесің, журналистік зерттеу деген болады. Яғни бір адамнан интервью алу үшін сен алдын ала зерделеп, зерттейсің, өткенге көз жүгіртесің, бір құпиялар болады. Қанша уақыт бөлесің бір кісіге? Бір кісіге болғанда мен оның сұхбат алғанда, мен оның бүкіл балалық шағын, қандай қиыншылықтар болғанын бәрін сұраймын. Алдын ала сұрақты қалай дайындайсың? Ғаламтордан іздейсің бе бұл кісі жайлы? Жоқ, өзімді қандай сұрақ қызықтырады, соны жазамын. Жалпы енді бұл басылымның шығарылымы жайында, таралымы жайында айта кетсек, айына, аптасына қанша рет шығады? Негізі менің осы жақында 5-ші саны шығады, соған дайындалып жатырмыз. Редакцияға келген толыссыз хаттардан балалардың журналға деген қызығушылығын байқауға болады.
бізге балалар өте көп алады деп те айтамаймын. Бірақ олар бізге редакторымыз өте көп хаттар келеді. Соған қарағанда өте қызығатынын байқауға болады. Негізі өзің жақсы білесің, қазіргі кішкентай балақайларымыз болсын, жас өспірімдеріміз болсын, қолынан ұялы телефон шықпайды, бір сәтте ғаламтордан өзіне керекті ақпараттарды алып алады. Осындай заманда журнал қалай бәсекелестік ұстап тұр? Негізі ғаламтордан балалар тек қана мультфильм көреді, сондай заттарды көреді. Ал егер бір нәрсе мәлімет іздегісі келсе, журналдан қарағандай болмайды. Ал егер журналдан, кітаптан оқыған зат тез-тез миыңа сақталып қалады емес пе? Журналдан қандай пайдалы заттарды оқуға болады? Журналдан енді балаларға ертегілер өте қызықты, және де балалардың шығармашылықтары бар, өздерінің шығармаларын жазады. Атадан қалған асыл сөз, солардың бәрі керек мәліметтер бар. Жақсы, ендеше қызықтан әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, әріптестеріміз дайындаған бейне сюжетке кезекті берейік, одан кейін әрі қарай жалғастыратын боламыз. Әлемдік желіде балаларға арналған пайдалы танымдық сайттар жетерлік. Ондағы қызықты ақпараттар мен танымдық кеңестер ересектерді де өзіне ертіп алып кетеді. Мысалы, тәтті алма.кз сайтының бірнеше айдары бар. Ертегі, тарих, жұмбақ, жаңылтпаштар, байқаулар мен мультфильмдер. Балалар әдебиетінің барлығы бір сайтқа тоғысқан. Мұнда оқып, тыңдап, көруге де болады. Айта кетерлігі, бұл ақпарлардың барлығы қазақ тілінде. Қазақ тілін жетік меңгергісі келгендерге bala.suyle.kz сайты көмекке келеді. Ойын түрінде ұйымдастырылған бағдарламалар арқылы бүлдіршіндер санауды, оқуды, жазуды және қазақ тілінде еркін сөйлесуді үйренеді. Ойындар логикалық қабілетті дамытуға арналған. Сонымен қатар балғындарды жақсылыққа тәрбиелейді. Ал кішкентайыңыздың шығармашылық қабілетін дамытамын десеңіз, барлығы балалар үшін сілтемесін басқан дұрыс. Бұл бөлімде бейнелеу өнерінің қыр-сырын меңгеруге мүмкіндік бар. Сурет салу реті кезегімен тізбектеліп көрсетілген. Балалардың қолдарында тек қарындаш пен қағаз болса болғаны. Одан бөлек, бұл сілтемеден балақайлар қолдан сан түрлі бұйымдар жасауды да үйрене алады. Ескере кететін жайт, балаларды 5 жастан бастап компьютерге отырғызуға болады. Күніне 30 минут жеткілікті. Күлі бойын бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Бүгінгі студиямыздың қонағы талантты жас тележүргізуші, редактор 12 жастағы Айнара. Айнара, өзің жақсы білесің, кішкентай қыздар телевизия саласында жұмыс жасағысы келеді, тележүргізуші, әнші болғысы келеді, енді танымал болғысы да келеді. Сен өз басың 10 жасынан бастап тележүргізуші болдың осы республикалық телеарнада. Осы жайлы айтып берсең, оның жақсысы да, қиыншылығы да бар ғой. Иә, мен 10 жасымда Балапан телеарнасының әдемай бағдарламасын жүргіздім. Ол жақта 40 па бағдарлама программаны жүргіздім, 40-ын жүргіздім. Ол бір айда бәрін бітірдім. 40 санын, иә? 40 санын. Ол енді кішкене қиын болды енді. Бірақ сонан кейін бір уже жүргізіп-жүргізіп үйреніп кеттім. Қиыншылығын айтып берші, ол экранның ар жағында отырған қыздарға. Қиыншылығы болғанда, оны аяғың талып тұрып тұрасың ғой, сол кезде аяғың талып сөйлегенде де шаршап кетесің. Осы журналда жұмыс жасау, сұхбат жазу, оны редакторлау, ақпараттарды іздеу көп уақытты талап етеді. Өз басың мектепте оқисың. Тағы да немен айналысасың? Мен осы биге барамын. Биге барып өзімді шынықтырамын, бассейнге қатысамын, бірақ сабаққа көп уақыт бөлемін. Жалпы енді Айнара, армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді. Жалпы сіздің ата-анаңыз кішкентайыңыздан осы біз қызымыз өсіп, осы біздің мақтанышымыз болса екен деп армандады. Жалпы қазіргі таңда жас болсаңызда қолыңыздан біраз нәрсе келіп, халыққа керемет нәрселерді ұсынып отырсыздар. Енді алдағы арманыңыз қандай? Алдағы арманым осы мықты сіздер сияқты журналист болғым келеді, осындай бағдарламаны жүргізгім келеді. Әрине, ол болашақтың еншісінде, сіз секілді талантты жүргізушіні біз бір шетте қалдырып қоя алмаймыз. Уақыты келгенде арнамызға келіп, кастингтерге қатысаңыз болады. Жаңа жоғарғы сұхбатта айтып кеткенде, Фариза Оңғарсынова апамыздың 60-қа жуық өлеңін жатқа біледі екенсіз. Енді өзіңіздің ең сүйікті
бір өлең шумағын оқып берсеңіз қысқасын. Телефон шіретеді, сонда менің жүрегім дүретеді, көйлегімнің желбіреп күлетегі, жүгіремін не пайда сен емессің, тек қимылдау жүректі жүдетеді, мәнсіз әрсіз алаңдаумен күнітеді. Телефон шыңғырсаңда көтермеймін енді мен қылғын сарна, жүрегіме тыныштық бермей қойдау, әне тағы сеніме қоңыр дауыс, төбесінен бір қойып сындырсам ба, трубканы сүйіп тұрдым сонда мен. Ай, бәрекелді. Мына таңғы керемет дауысыңмен көрермендерге осындай өлең шумақтарын оқып бергеніңе мың алғыс. Дәл қазір біздің әріптестеріміз бір керемет сюжет дайындаған екен, сол сюжетті көріп алайық, бейне сюжет. Содан кейін барып, әдемі сұхбатымызды жалғастырамыз. Испания елінің ең қызықты мерекесі – қызанақтар фестивалі. Бұл мерекенің қызығы – адамдар бір-біріне қызанақ лақтырып ойнайды. Таңғы сағат 11-де басталатын іс-шара 2 сағатқа созылады. Оған жыл сайын 35 мыңнан астам адам қатысады. 125 мың келі қызанақ жұмсалады екен. Ал Италияда таңғажайып әрі тарихи мереке апельсиндер шайқасы. Оның тарихы орта ғасырлардан бастау алады. Бостандықты мадақтайтын мерекеде тек апельсин жемісі қолданылады. Цитрустың мұрын жаратын иісін сезіну үшін бұл мекенге жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған адамдар жиналады. Егер сіз фестивальдан тыс қалғыңыз келсе, міндетті түрде қызыл қалпақ киіп жүруіңіз керек. Тайланд халқы жаңа жыл мерекесін бір-біріне су атысып қарсалады. Тайлықтардың түсінігі бойынша су олардың күнәларын жуып, тән мен жанды тазартады екен. Су мерекесінде тайландықтар 100 мыңдаған туристерді қабылдайды. Сонг Кран Тай елінің туризм саласына қомақты қаржы әкеледі. Бразилияның ең танымал мерекесі карнавал жер жаһандағы ең көрікті мереке. Оны атап өту үшін шаһар көшелеріне жүздеген адамдар шығып, түрлі билер билеп, дабылдарын соғып, тамашалаған қала халқы мен туристерге өнерлерін паш етіп, жұрт көңілін көтереді. Оған қатысу үшін өнерпаздар әлемнің әр түкпірінен арнайы келеді. Карнавалды миллионнан астам адам тамашалайды. Алқымбат көрермендері, күліп оян бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Арнамызға қосылған көрермендерге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Айнара. Айнара, сен тек қана тележүргізуші, редактор ғана емессің, сонымен қатар үлкен-үлкен кештерді жүргізесің. Солай емес пе? Иә. Осы жайлы толығырақ айтып берсең. Бағана айтып кеткендей, 10 жасымда Балапан телеарнасының әдемі бағдарламасын жүргіздім. Және де осы жақында 1-ші маусым балаларды қорғау күнінде Марат Омаров пен Бибімәриям Омарованың Әкетай көкетай атты шығармашылық кешін жүргіздім. Астана күніне арналған кешті жүргіздім. Міне жақында Анталия деген қалада балалар гүлдер фестивалі өткелі жатыр. Соған Қазақстанның атынан бара жатырым жүргізуге. Келді. Енді Айнара, сізге осындай шығармашылықпен айналысу қаншалықты қиын немесе оңай жеңіл? Маған болғанда ол қиын емес, оңай өзіме ұнағандықтан, егер адамға бірдеңке ұнаса, ол әрине оған оңай болып келеді. Айнара, бүгін біздің студиямызға арнай алтын уақытыңды қиып, осындай қазақтың керемет, бұрында талантты қызы өсіп келе жатқан не көрермен көріп, оң бағасын беріп отыр деп ойлаймыз. Сізге мың алғыс, өнеріңіз өрге жүзе берсін. Жаңағы өзіңіз айтып отқан армандарыңыз аяғыңыздың астынан табылып, биіктен көрініп, теле экраннан көрініп, мықты бір маман иесі болыңыз. Енді таңғы халыққа деген тәтті тілегіңізді естісек. Қазақ елі күліп оян бағдарламасымен бірге күліп оянсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Балаларымыздың болашақтары жарқын болсын. Үлкен рахмет, сізге де бар жақсылықты тілейміз. Алға қойған мақсатыңызға еш сүрінбей жете беріңіз. Ал қымбат көрермендер, осымен күліп оян бағдарламасы өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен қоштасамыз. Әр таңда күліп ояныңыздар, ардақты ағайын.